Nömrə 737-ci hesabdə hesablayınlar dedi. Endi ondıq bölcək və jay bölcəklər aralas verilgən. Mına jay bölcəklərdə bölümləri 7, 3, 9 olub turğanda ondıq bölcəyə aylandıra bilməyimiz. Demək ondıq bölcəkləri jay bölcəyə aylandıramız. 10-dan 0.18, 10-dan 8 qoşulğan 7-dən 3. 10 мен 7-ге ортақ бөлімді 70-тен береміз. 70. 70-ті 10-ға бөлсек 7 болады, 70-ті 7-ге бөлсек 10 болады. Сонда 7 жердегі 8-іміз 56 қосылған 10-ды 3-ке көбейтсек 30 болады. Тең болады 70-тен 86. Ал бұл бұрыс бөлшек араласса айналдырсақ 1/70-тен 16 болады. Енді бұл екеуін 2-ге қысқартатын болсақ 1/35-тен 8 болады. Міне осымен бірінші есептің жауабы шықты. Енді екіншісі 3/3 дегенді біз 3/3 көшіріп жазамыз да 2/10 деп айналдырамыз. Енді мына жерде қазір біз 30-дан ортақ бөлім берсек мына жерге 10 болады. 30-дан 10, ал мына жеріміз 30-дан 15 болып кетеді де, сондықтан мынаның 1/3 бөлігін 3/3-нің 2/3 деп мына жаққа өткіземіз де 2/10 дейміз. Енді мына жерде 10-дан 5-ті қысқартып, бірден 10 мен 5-ті қысқартып 2/2 деп жазсақ та ыңғайлы болады. Енді екеуіне 2-ден 2 жазсақ 0 болады. 6-дан ортақ бөлім берем. 6-ны 3-ке бөлсем 2, 6-ны 2-ке бөлсем 3 болады. Сонда 8-ден 3-ті азайтатын болсам, мұның жауабы болады 6-дан 5. Келесі 4/10 қосылған 1/9 1. 10 мен 9-дың ортақ бөлімі 90, 4 пен 1-ді қоссақ 5 болады. Мына жерде 90, 90-ды 10-ға бөлсем 9, 90-ды 9-ға бөлсем 10 болады. Екеуін көбейтем, 81 қосылған 10. 5/9 91. 9-дан 91 бұрыс бөлшек болып тұр, ол сонда 6/90 1 болады. Енді келесі 26/ қазір 11-ден 1 деген бізге жетпейтіні көрініп тұр, сондықтан 1-ден 25/11 12 деп жазған ыңғайлы болады. -5/10 Енді 25-тен 5-ті айтсақ 20 болады. 11 мен 10-ның ортақ бөлімі ол 110 болады. 110-ды 11-ге бөлсем 10 болады, 110-ды 10-ға бөлсем 11 болады. Сонда мына жерде 120 азайтылған 77 тең болады. 20/110 120-дан 70 айтсам 50, мына жақта болады 43. Сонда жауабы 20/110 43 болады. Енді 40/ мына жерде 40/10 40/10 қосылған 15/3 тең болады. 40 пен 15-ті қосатын болсақ 55. 10 мен 3-тің ортақ бөлімі 30 болады. 30-ды 10-ға бөлсем 3 болады. 30-ды 3-ке бөлсем 10 болады. Сонда көбейткен кезде 24 қосылған 20 тең болады 55/30-44 тең болады 56/30-14 болады жауабы. Енді келесіде мына есепте 17/13-14 деп жазып аламыз. Бірден азайтылған 9/10 10 мен 13-тің ортақ бөлімі 130, 17-тен 9-ды айтатын болсам 8 болады. Мына жерге 130 деп жазамын. 130-ды 13-ке бөлсем 10, 10-ға бөлсем 13. Сонда 140 азайтылған 65, бұл тең болады 8/130-дан 75 болады. Енді 5-ке қысқартатын болсам, мына жерде 26-дан 15 болады. Осымен жауап барлығы дұрыс шықты. Өзіміз шарқ көріп тексерсек те болады.